Бәлкім бұл сұраққа сен де жауап іздеп жүрген шығарсың. Шынында да таңғаларлық нәрсе ғой. Бір жерлерде шетсіз шексіз керіліп дала жатыр, ал енді бір жерлерде өркеш-өркеш таулар тұр. Неге бұлай? Бәрінің сыры жер қыртысында. Ол еш уақытта да тыныш жатпайды. Кейде дір-дір сілкініп, бетіндегінің бәрін бір шайғап өтеді. Кейде төмен ойысып, ал кейде қатпар-қатпар жиырыла қалады. Тау мен далада, ойпат пен төбеде жер қыртысының осындай қозғалыстары нәтижесінде пайда болады. Түсінген жоқсың ба? Онда қолыңа орамал ал да, теп-тегіс жайылған алақанның үстіне төсе. Алдымен келісіп алайық, орамал бұл жер жер қыртысы. Қайталап өтемін. Орамал бұл жер қыртысы. Енді оның астындағы саусақтарыңды қимылдатып байқашы. Жайлап бүгіп көр. Әне, жер қыртысы бірден қозғалысқа келді. Жиырыла бастады. Бедерлене түсті. Көз алдында таулар тұлғанып, олардың арасын сайлар пайда болды. Осыған ұқсас құбылыс табиғатта да өтіп жатады. Тек әрине, дәл осылай тез емес. Кейде жанар таулар қызметінің нәтижесінде де таулар пайда болады. Қалайша дейсің ғой, жанар тау буырқанған кезде оның аузынан тасқын атқылайтын білетін боларсың. Оны вулкан деп естіп жатамыз. Жердің терең қойнауында болатын отты сұйық зат магмамен бірге жоғары қарай тас та, күл де, балшық та ұшып жатады. Олар әрине қайтып жерге түседі. Ыстық сел суып қатқан соң сол орында кішігірім таудың немесе жер қабақтың пайда болғанын көреміз. Жанар таудың әрбір жана бұрқанысынан соң әлгі жар қабақ үлкейіп биіктей береді, биіктей береді. Ақырында тауға айналады. Осылайша пайда болған тауларды бірден танисың. Олар үшкір үшін қырқып тастаған алып пирамидаларға ұқсайды. Біліп жүремінге жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз.